Assalamu alaikum. Qazaq eli. Amansızlar mı? Ha, salaw jönünde. Ayta ketin degen men de. Tövilsiz baqlawçılardın qatarında men de 10-cı qaŋtardın 13 jıldızında baqlawçı boldum. Qazaq film 15A degen meken jay boyunca Nömer 70-ci mektəbdə 293-cü saylaw uçaskəsində baxlaşı oldum. Zaman buzuqluqlar ötə köp oldu. Endi çalpaq tilmən aytqanda mayda jüydi zaman buzuqluqlarga toxtalmay qoyun. 2 bülletin tastırğan karusel deyit janaq. Qaytadan giretin solarga da toxtalmayın. Үлкен заң бұзушылықтардан менің учаскемде болғаны таңертең сайлау учаскесі ашылғанда бюллетендердің ашық болғаны және 100-100-ден бума қылып санап дайындық болғаны. Сайлау комиссиясы қаңтардың 7-ші жұлдызында бюллетендер келген күні қағаз қораптан ашып санап нақты қанша екен сан білдірмеу үшін ба білмеймін енді нақты көзім жетпеді оған себебі 2633 бюллетен айтуы бойынша оның бәрін сол жерде бүткіл сайлау процесін тоқтатып қойып санап отыратын мүмкіндік болмады ол бір заң бұзушылық бірақ оны суретке түсіруге немесе видео жазба жасауға мүмкіндік бермеді бізге кедергі жасайсыз деп мен ол жерден шеттетті бірақ сайлау учаскесінде болдым бюллетендер тұрған сейф бөлек бір бөлмеде тұрды сайлау учаскесінен бөлек одан кейін күндізгі және ең үлкен қолымда дәлел бар видео жазбаға түсіріп үлгерген жағдай екі жағдай біреуі қайтыс болған кісілердің тізімінде болуы оның видео жазбасы бар екіншісі Қазақстаннан кетіп қалған кісі Қазақстан Республикасының азаматы бірақ бұл жерден тіркеуден шығып Санкт-Петербургқа көшіп кеткен кісі 2003 жылы көшіп кеткен кісі тізімде жүр. Сондай жағдайлар болды. Дәл осы жағдай бойынша қазір іс сотқа да берілді. Бір рет қайтарып берді бізге штабтан берілгеннен. Істі қазір екінші рет қайтадан сотқа беріп, соның жауабын күтудеміз. Жалпы сайлау жөнінде айтатын қысқа айтайын. Бұрын соңды болмаған әділетсіз сайлау болды. Осындай жағдай. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырза. Сіздің уәдеңіз керісінше орындалды. Қош сау болыңыздар. Алла қаласа соттан келген хабарды тағы да айта жатармын.